Қазақстан Республикасының шекарасы арқылы Қытай еліне мұнайын экспорттайтын Ресей еліміздің бюджетіне түсетін 74 миллион теңге салықтан босатылатын болады. Бұл туралы бүгін парламент мәжілісінің кезекті отырысында мұнай және газ министрі Ұзақбай Қарабалин мәлімдеді. Көршілес Ресей мұндай жеңілдікке Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелікке өткелі ие болған, сондықтан оған кедендік баж салығы салынбайды. Ресей Қазақстанға тек тасымал үшін ғана ақы төлейтін болады, деді министр. Біздің бюджетте және тасымалдау кезінде жобамен 74 миллион теңгедей сондай шығын болады. Бірақ та ол шығынды жаңағы өтейтін біздің заводтарымыздың жұмыс жасап нарыққа тиісті мұнай өнімдерін беріп тұрғанымен жабылып кетеді. Мұндай жеңілдікке Қазақстан тарапы да екен. Болашақта мұнай, газ немесе басқа да шикізатты біздің ел Ресей арқылы Еуропаға өткізетін болса салық төлемейтін болады.